Облыстық номер 2-ші олимпиадаға ізбасарлар дайындайтын спорт мектебі семсерлесудің шеберлеріне үлкен үміт артып отыр. Алда Азия чемпионаты. Байрақты жарыста жерлестеріміз олимпиадаға лицензия жеңіп алуды жоспарлауда. Ересектер арасында топ жарып жүрген үш үміткер бұл күндері Шымкентке оралды. Жоспарда енді ең қазіргі дайындалатқанымыз ол чемпионат Азии. Лицензионный болады. Бірінші орын алған бала рецензиялар. Енді сол біз енді үш баламыз болмайды. Сол саблистеріміз Тұрғынбеков Жансейбек, Тіленші Ефералы, Ибалабаев Андрей. Енді үшеуі біреуі енді көреміз енді. Бүгінде басты мақсат олимпиадаға ізбасарлар дайындау. Осы жоспарды іске асыру мақсатында спорт ордасының мамандары арнайы ашық сабақ өткізуде. Негізгі бұл ашық сабақтың негізгі мақсаты бұл мынау осы біздің мектептегі семсерлесу бөлімінің жаттықтырушыларының бір бірімен тәжірибе алмасу мақсатында бір бірімен жаңағы мынау сабақтың өту методикаларын тағы да жоғары меңгеру мақсатында және мынау спортшылардың мына жарыс алдында мына чемпионаттың алдында Азияның алдында дайындықтары бірге мынау екі группа қосылып бірге өтіп жатыр. Бүгінде семсерлесу тобында 24 спортшы шеберлігін шыңдайды. Олардың басым бөлігі жеткіншектер. Шағын ғана бөлме тар болса да жерлестеріміз алдағы жарыстарға дайындалуда. Оның үстіне бүгінде қажетті құрал жабдықтарды сатып алуда оңай болмай қалған. Десек те ең бастысы бапкерлердің тәжірибесін арттыру дейді мектеп басшылығы. Енді зал қазір енді айта кетейін мынау жеңіл атлетика манежі ашылды ғой. Өткенде біздің халықаралық жарысымыз, мынау Фелинский дискалық жарысымыз сол жерде өтті. Негізгі мынау енді жаттығу сабақтары осы жерде өтіп жатыр. Ал жалпы жарыстарымыз кең комплексі бар, сол жерде өткізуге мүмкіндік бар, бірақ конечно, бұдан да кең залдар болса, конечно, жақсы, бірақ енді бар мүмкіншілігіміз осы ғой қазір. Алда Қазақстан чемпионаты. Шымкенттік жастар республикалық сыннан сүрінбей өтуді көздейді. Облысымыздың жүлде қоржынын бірнеше медальмен толықтыруы да әбден мүмкін.